Ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар, бауырлар, қазақстандықтар. Бүгінгі мен Жұмағали Руслан Сабырұлы, Атырау қаласынан. Бүгінгі айтатын әңгімеміз, алдымызда келе жатқан осы алдымыздағы аптада Рамазан айы басталады. Сол ай бізге неге керек? Осы дін не үшін керек? Сол жөнінде адамға пайдасы бар ма, жоқ па, соны айтуды жөн көрдім. Бәріміз де білеміз, осыған дейін исламға дейін бізде христиан діні болды. Барлық діннің бәрін Алла тағала түсірді. Сол христиан діні не керек болды? Біріншіден, христиан діні біз линейкаға үйретедік, соны бізге салқында құтқару үшін керек болды. Себебі оның ішінде мұздай суға түсу, парыз ету, арақ ішу бәрі соның ішінде болды. Алла тағала бір жерде арақты рұқсат етеді, бір жерде рұқсат етпейді. Неге? Себебі ол бізге керек болды. Сондықтан рұқсат берді. Адамды аман алып қару керек болды. Енді қазір ислам ақыр заманның кезінде. Бұл жерде келетін аурулар, қазір мына қатерлі ісік, рак дейміз ғой. Варикозный расширение вен. Сосын жаңа не деген бар? Сахар диабет деген бар. Көп аурулар бар. Соның бәрі қалай болады? Осы неден болады? Емі қандай? Соны айтуды жөн көрдім. Біріншіден, мына қатерлі ісік деп отқанымыз, ол мына екі түрі бар. Біреуі жаңағы безде болатын, лимф узлдегі жаңа рак, екінші клеткіде болады. Лимф узлдегі рак үш жерде болады. Ол жаңағы бірінші адамның талағында болады. Орысша айтқан селезенкіде. Екіншісі жаңа әйелдің өмірі, сосын оның бәрі неде, оны поджелудочный железа дейді, жаңа рак. Екіншісі жаңа әйелдердің өмірінде бар, оны мастит дейді. Үшіншісі мына сілкей безінде бар, мына щитовидка дейді. Оны бізде жаңа зоб деп атаймыз. Ал енді бұл қалай болады? Мына күннен біз жарықтайды дейміз. Жылу тарайды дейміз. Ал жылу таратса, таудың басына не қар жатыр? Таудың басында қар жатыр. Значит, күннен жылу тарамайды. Енді күннен жарық тарайық десек, жоғары көтерілген аспан тастай қараңғы, космос тастай қараңғы. Сонда бізде күннен не тарайды? Күннен толқын тарайды екен. Сол толқыннан біздің мына адамның денесінің бәрі сутегі. Біз шынында келген тамақпен қоректенеміз деп ойлаймыз. Тамақпен қоректенбейміз, бәріміз сутегімен қоректенеміз. Адам денесі сутегімен қоректенеді. Сондықтан жаңа мына сутегінің қоры, мына денеден шыққан барлық клеткеде сутегі барады да, жаңа жиналып, мына неге жиналады екен, мына талаққа жиналады екен. Неге жиналады? Біз қазір адам денесіне жағымсыз тамақ жеп қойғанымыз келді, оның ненің ішінде, жаңа ұлтабардың ішінде нелері бар, жаңа арнайы жаңа нервный талшықтары бар. Олар жаңа тамақтың несі бар ма, жаңа пайдасы бар ма, жоқ па? Соны анықтайды да, бірден жаңа адам іші өтіп кететін содан. Не арқылы, жаңағы ұйқы безі арқылы соның бәрін айдап шығады жаңағы. Оны біздер жаңа поджелудочный железа дейміз. Су қайдан, біздер бәріміз ішім өтіп су қайдан табады? Оны медицина 90% су деп атайды. Жоқ, ол арнайы, ол қорғаныс безіне кіреді. Екіншісі, мына екінші әйелдердің мына омырауының көбінде жиналған көп сутегілердің қоры тұр. Оланы баланы қоректендіру үшін керек. Оны кейін айта жатармын. Енді баланы қоректендіргенде сутегіні береді. Сонда жаңағы сутегінің қосылып кетуі мүмкін. Қосылып кетсе гелий болып қатты шыға алмайды жаңа. Оны бізде мастит дейді. Үшіншісі мына адамның мына несінің астында, иегінің астында жаңағы сілкей безі бар. Орысша щитовидка дейді. Сол жерде сутегі қоры бар. Себебі біз тамақты жаңа шайнаған мезгілде жұтқан, оның ішінде жаңа сілкеймен араластырып, асқазанға барып сол түсіп қорытады екен. Бірақ біз иіскеген, дәмін, сосын жаңағы көргеннен кейін 3 параметрмен оған керекті сілкейді бөледі. Енді мына ер адамды қорғау үшін, осы сілкей безін қорғау үшін, ер адамдарға арнайы сақал өсірді екен. Сақал өсіріп, біздер күннен келатқан толқыннан мына сілкей безін қорғаймыз екен, сақал өссек. Ал әйелдерді өсірмеген жерде оларға параны жапқан сол. Бізде ойлаймыз, параны жапты, исламдікі, анау христиандікі, мына жоқ, естерінде болсын. Алла тағала ұлтқа дін түсірмейді, ол адамзатқа түсіреді.
ана зияны болғасын жерден жауып отыр. Сондықтан біз жабасыңдар ма жаппайсыңдар өздерің білесің, ауырсаңдар өлсеңдер өздерің, әрқайсысы өздерінің проблемалары. Ертең оны Алладан көре алмайсыңдар. Алла біздің өмірімізді кеспейді, айтпайды. Мысалы, сен 50 жыл сүресің, 60 жыл. Сен вечный өмір сүргің келе ме, сүре бер. Бірақ жаңағы оның бәрі Алланың несімен жасасаң ғана өмір сүреміз. Айтқанымен жүрсек. Айтқанымен жүрмесек, ерте өліп қаламыз, болды. Енді сонда да Алла біздің білмейтінімізді біліп, осы діндердің бәрін түсіріп отыр. Қалай кетіру керек екенін білмей. Енді мына келесіде, мысалы, енді рак клеткіде болады енді. Клеткіде болады, неден болады? Бірінші порок сердцеден болады. Екіншіден жаңағы жеген тамақтан болады. Үшінші простудадан болады. Салқын тигеннен, қан тамыр кішірейіп. Төртінші жаңа темекіден болады. Жүрек нетеді, жаңа бітеліп қалады. Бесінші жаңа нарушение опорно-двигательной функции человек дейді. Жаңа бізде мына аварияға құлап, сүрініп, или аварияға тап болған мезгілде біздің жаңа денемізде деформация болып, қан тамырлар нетіп қалуы мүмкін, қысылып қалуы мүмкін. Соның салдарынан болады жаңа. Енді мына бірінші жаңа нені бітірейік. Енді мына нені қалай кетіреді, мына зобты, жаңағы половой железаны, маститті қалай кетіреді? Оны кетіретін тек қана бізде бір намаз, бізде бір нәрсе бар, ол тараух намазы. Оразаның кезінде сол тараух намазы оқылады. Оның оқуы тез оқылады да, тез адам соғып ана шығарады. Ана тараух ондайға зоб болған адам, мысалы лимфузда рак болған адам температура 38 градус болып тұрады. Плюс 38 болып. Сосын қыздырып, ананы кішкене кеңітіп тұрады. Сутек өтетін жерден гелий екі атом қосылған мезгілде, сутегінің атом қосылған гелий болып қалады да өте алмайды. Егер соғып шыққан мезгілде, ол ана жер жырып шығатын жерде біз құсқанда, егер құссақ, аузыма қан шығуы мүмкін. Или ұлдәретке барғанда артымыздан қан шығуы мүмкін. Сол мезгілде сендер жаңа қорықпаңдар, наоборот қуаныңдар, уже ем басталды деген сөз. Осы емдейтін жаңа тараух намазы. Ал сондай болып жатса барыңыздар, болмаса да барсаңыздар, әйтеуір болайын деп жатқан нәрсені алдын алып уже тазалап қоясыңдар. Бұл бір. Екінші, мына тамақтың бәрі, біз жеген тамақтың бәрі, мына ет, балық, жаңа тауық деген сияқты еттердің бәрі, тамақтың бәрі ол қанға сіңбейді. Олардың бәрін неден ашшық, бәрі сорбады да, тікшекке лақтырып, сосын арттан жаңа ұлдәрет болып шығып кетеді. Ал мына ұннан жасалған тамақ, күріштен жасалған тамақ, картоптан жасалған сондай мына каштардың бәрі ол қанға сіңіп кетеді. Сіңіп кетеді де, ол қан жүректен нені алады да, сутегін алады да, ол клеткеден өтіп ары қарай клетке барады да, венул арқылы ары қарай шығып кетеді. Ал мына біздің жеген тамағымыздың бәрі іште қалып қояды. Енді осыны кетіру үшін бізде Алла тағала не істеп отыр? Бізге оразаны ұстатып отыр. Ораза не істейді? Біздер келемізде, оразаның мезгілінде бәріміз бір күн тамақ ішпейді. Таңертең кешке тамақ ішпейміз. Тамақ ішпеген жерде біздер көбіне шөлдейміз. А шөлдеген мезгілде бірінші ауыз ашқан мезгілде ауыз сумен ашу керек дейді. А сумен ашқан мезгілде біздер не істейміз? Су ішеміз де, суға бір стақан сау ішіп, сол шөлімізді қандырып аламыз бірінші. Асқазан суға толғаннан кейін асқазан сұрамайды бізде, бешбармақ же, неге бешбармақ жемедің, неге ман жемедің, или тағы басқа палау неге жемедің деп сұрамайды. Қарын толып қалғаннан кейін біз уже қарымыз толып қалады. Тойылғасын тойып қаламыз. Сосын жаңағы осында оразаның мезгілінде қан сұйыла бастайды. А қан сұйылғасын жерде жаңағы артерияның ішінде тұрып қалған жаңағы ұннан, картоптан, или тағы бірдеменен, жаңағы күріштен, каштан таған тамақты жайлап жуа бастайды. Жуып жайлап жаңағы дәрет арқылы шығара бастайды. Одан жаңа аздап жаңа бөтекеге нагрузка болуы мүмкін, жаңа бөтекеміз енді соған сүйір фильтровать дейді бәрін. Бірақ жаңағы сөйтіп біз тазалай бастаймыз. Сонда оразаның жаңа несі, мәнісі өте көп, денсаулыққа көп ол, басқаға емес. Енді осына енді мына адамның порок сердце деп айттым жаңа. Порок сердце деген неден болады?
порок сердце деген мысалы бала туған мезгілде кілең денесінде шеміршек бар, сүйек болмайды. Денесінің көп органдарының бәрі бірден дамымай туады, шала туады жаңа. Бірақ туғаннан кейін Алла тағала ары қарай дамыту үшін адам денесі бәрі одновременно дамиды жаңа, бір уақытта дамиды. Сондықтан оған адам кішкентай баланың өкпесі ондай үлкен количество жаңағы нені сутегімен қамсыздандыра алмайды жаңа. Сондықтан әйелдің омырауынан жаңағы сутегінің қоры тұр ғой, соны біз сүт дейміз, әйеліне ана сүті деп, соны беріп баланы нете бастайды жаңа. Сутегімен қамтамасыз ете бастайды. Сөйтіп бала жақсы дами бастайды. Бірақ жаңағы қазір заманға байланысты біреудің әйелдер кейде ертерек жұмысқа шығып кетуі мүмкін, ертерек баланы суалтуы мүмкін. Содан кейін баланың несі дамымай қалады. Көбіне дамымай қалатын оның капилляр қан тамырлары. Соның ішіндегі жүрекке баратын қан тамырының кезінде порок сердце болады. Әйелді Құранның Бақара сүресінің 233 аятында жазылған. Оқып қараңыздар. Баланы 2 жыл толық нету керек, емізу керек деп. Қалай толық емізесің, балдарыңыз сау болады. Қазір қараймыз, Украинадан, әсіресе Украинадан көп көремін, енді білмеймін, қазір қалған жерде болар. Кішкентай баланың рағы пайда болып жатыр. Аутизм пайда болып жатыр. Жақсы болып жатқан түрлі жаңа аурулар пайда болып жатыр. Неден болып жатыр? Соның бәрі жетіспегендіктен, сутегі жетіспегендіктен. Сондықтан айналайын әйел жарықтар, нелер. Бәрі сіздердің қолдарыңызда. Сіздердің осы нетпегеннен қиындықтың бәрін өздерің көресіздер. Сондықтан шамаларың келгенше 2 жыл бойы баланы ана болдыңдар ма, өздеріңнің ақ сүттеріңді беріңдер 2 жыл бойы. Солай қалай 2 жыл бересің, баладан көп проблем болмайды. 2 жыл бермедің бе, баланың порок сердце содан пайда болады. Енді содан кейін бізде салқын тиеді. Салқын тиген бізде енді екінші біреу бар ғой, салқын тиген. Салқын тиген мезгілде бізде салқын су ішеміз. Или салқын жерге жатып қаламыз. Біздің қан тамыры кішірейіп қалады салқын тигенше. Физиканың заңы бар ғой. Салқында объем көлемі, дененің көлемі кішірейеді де, ысыда кеңейеді деген. Соны салқын тиген кішірейіп қалады да, сосын қан тамырдан миға хабар береді. Маған салқын тиді деп. Сосын ми жүрекке айтады, нені температураны көтер, сосын нені сосудты кеңейт деп. Сосын біз 38-40-қа дейін көтере бастайды. Онда мезгілде ол простудың несі, 40-қа дейін температура 40. Сол мезгілде біз келемізде білмейміз ғой, білмегендіктен барамызда докторға врач шақырамыз, олар кетіп пенициллинмен бәрі 2 ортада байланыс үзіп кетеді. Пенициллин, обезболивающийдің бәрі, олар мимен 2 ортада байланыс үзгеннен кейін ми ананың бәрі жақсы екен, нормальды болды екен, хабар жоқ дейді де, сосын температураға жүрекке әмір тоқтатады. Сосын температура басып қалатын содан. Енді ана жер кішірейіп қалды да, сол жерден қан вечно жүрмейді де, сосын құлақ естімеу, көз көрмеу, память жоғалту, бәрі содан басталады негізі. Біздер оның бәрін до конца қарай бермейміз, до конца ойлана бермейміз. Сондықтан температура болса адамның миы өзін-өзін өлтірмейді, адамның миы өзін-өзін емдейді. Сондықтан ешқашанда температура болды ма, ешқашанда укол салдырмаңыздар. Екінші, бәрімізде көбі темекі тартады. Темекі тартқанда темекіні адам денесіне мұрыннан сен темекіні кіргізе алмайсың. Себебі мұрыннан темекі тартып сорсаң, бітті қақалып, шашалып, адам сөйтеді. Бірақ адамда денесінде мұрын бітеліп қалған мезгілде, ішінде ауыздан кететін байпас салған, тегі өтетін. Енді соның кесірінен темекі алады да, сол жерден жұтып, темекі өкпеге барады. Өкпеде ол ештеңе болмайды, өкпені алады да, ол жүрекке барады. Жүрекке барғаннан кейін коронарный артерияны жаба бастайды. Коронарный артерияны жапқаннан кейін бізде енді не істеп жатыр қан жетпей бастады қайта. Сөйтіп адам арық болады, не болады уже порок сердце деген сөздің бәрі адам арық. Оның несі запор, или ішегі ауырады, или память болмайды, или өкпесі ауырады.
себебі өкпені керетінде кеңейтетінде кішірейтетінде жүректен малый кругообращение дейді ғой, кругообращение сол жасайды. Сондықтан темекіні тартып тоқтатыңыз. Темекіден өкпе бұзылмайды, темекіден бұзылатын тек қана жүрек. Сондықтан жаңа темекіде шунтирин жасайтын содан. Сосын жаңа енді тамақтан еттік, темекіден еттік, тамақтан болатын нені жаңағы онда да жүректің жаңа несі коронарный артерия забивать етіледі, сөйтіледі. Бірақ онда медитациямен бәрімен де кетеді, операция кетеді оның бәрі. Енді содан кейін енді мына аварияға неге түскенімізде де сондай жаңа болуы мүмкін. Осы жағдайдың бәрі адамның жүрегі ауруы, адамның жаңа өлуіне әкеліп соқтырады. Егер адамның жүрегі термоядролық реакциямен екі сутегінің қосылуымен жүріп жатады. Сондықтан адам қанша жыл өмір сүремесе, сонша жыл өмір сүре алады. Бізде басқа параллельный мирде басқа адамдар олар өлмейді, олар вечный аварияға түсіп қалмаса, бұлай өлмейді. Сондықтан жаңағы естерінде болсын, денсаулықтарыңыз зор болсын. Жаңа қараңыздар, мына религияны пайдаланыңыздар. Соның арқасында біздер өмір жастарымыз ұзарады жаңа. Егер де Аллаға сенесіңдер ме, сенбейсіңдер ме, оны өздерің білесіңдер. Бірақ денсаулық керек болатын болса, жасаңыздар. Осының бәрі Алла біз үшін жасап отыр. Біздер біреу арабша, біреу орысша, анау дұрыс емес деген жоқ. Мені мектепте біз 10 класстың программасын бітіреміз. 1-ден 10-ға дейін. Соның қайсысы керек емес деп айтамыз. Жоқ, бәрі де керек. Но Алла бір түсірген кітабын қайта-қайта түсіре бермейді. Ана кітапты оқып алады ғой деп, ана кітапты оқысын, мына кітапты оқысын. Сондықтан барлық дінді оқыңыздар. Діннің бәрін Алла адам үшін түсіреді. Ол ана дінде, ана пайғамбар бөлек, мына дінде, мына пайғамбар. Біреу өткен сөйлесем айтады, жоқ, Алла да сонда бірінші адам ата мен хауаны қазақша сөйлеген. Естерінде осына бағайын. Сондықтан біздің мына майя календар деген қазақша. Соны қарасаңдар, соның ішінде жазылып тұр. Сол майя календары бойынша қазір бізде мына ақыр заман келатыр. Ненің бақытының галактика млечный путь. Ол 394 жылға жетеді. 2407 жылы 22 мартта бітеді. Соған дейін күн сый береді. Сондықтан осылардың бәрінен бізді сақтау үшін бізде бір-бірімізге жақсылық ойлауымыз керек. Сонда Алла бізге жақсылық ойлайды. Ниетіміз дұрыс болу керек. Сонымыз келер жақсы болады. Егер де ниеттерінің бәрі жаңағы арамдық болып не болатын болса, жағдай жақсы болмайды онда. Қазақтар деген басқасының бәріне қамқор болған халық. Сонымыз жоғалтпайық, бір-бірімізге қамқор болайық. Аман болайық, сау болайық. Ал енді ұстағандарың, оразаларың қабыл болсын, дендерің сау болсын, өмір жастарың ұзақ болсын. Ал келесі кездескенше қош сау болыңыздар.